Галина мен жолдасқа уақыт бердік өзара шешім шығаруға. Галинаға да қазір оңай болып отқан жоқ. Құрметті көрермен, барынша түсіністік танысаңыздар деген өтінішіміз болып тұр. Ал біздің тағы да бір жұбымыз Кемеңгер мен Жанелдің қандай жаңалығы бар және неге байланысты шектеулер, шарттар қойылып отыр? Білейік, сұрайық. Келе қойыңыздар ортаға. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Аманбыз. Кемеңгер, бүгін стилің өзгеріпті, ерекше жарасымды болып тұр. Иә, Венера ханым. Көңіл-күй? Көңіл-күйім жоқ. Жоқ? Иә. Бірден мәселеге көшеміз бе? Басынан бастап айтып берейін. Ошақта екеміз сөйлесуге ме, ойлануға шеккен едік. Айта ғой. Одан кейін екеуміздің арамызда әңгімелер болды, бірақ мен әңгімеден қаштым. Шын айтайын. Себебі сөйлескім келген жоқ. Сол кезде Кемеңгердің тарапынан енді әңгімелері болды, если тоқтатын кеп тұрма деген сияқты. Мен иә деп баш үстінде жауап бердім, бірақ мен кіріп сіздерге айтып мен тоқтатамын, жаңағы жұптық таныстық барлығы тоқтайды деп айтқан жоқпын. Себебі енді ашу үстінде Кемеңгердің өзіне ғана айтқан болатын, мен все айтып қойдым, келесі ортаға шыққан кезде тоқтатамыз деген сияқты. Сосын хорошо деді ол, и екеуміз сөйлестік, инстаграм желісінен болсын, ватсаптан болсын жазды. Потом өзі қырсыға бастады. Осы жақта эфир барысында жүрген кезде менің тарапымнан енді жынға тию деп айта аламын оны. Мен бір жағынан оны специально істедім, өзіне де айтқан болатынмын. Қазір оның барлығын өзі айтып беретін шығар. Жоқ, сен өзің айта бер. Мен айтып тастайын, сосын айтасың. Иә, өзің айтасың бәрін. Сөйтіп екеуміз сөйлестік, одан кейін болды тоқтайды деген шешімге келген болатынбыз. Тоқтайды? Бірақ, иә, жұптық қарым-қатынас тоқтайды деген сияқты шешімге келген болатынбыз. Бірақ мен ойланып жаттым да енді, бір жағынан енді қалай айтсам болады. Өзің әдейі шамына тидің? Иә, өзім әдейі шамына тидім, оны мойындаймын. Енді бізде білейік, Кемеңгер айтпайым дейді, өзің айтып бер онда, не істедің? Жоқ, ол жақта ақпарат шыққаннан кейін сене сезім бұл қалай болады екен деген сияқты мен істеген болатынмын. Себебі қатты жүрегіме ол нәрсе қадалып қалды, одан кейін мен айттым, давай лучше кездесіп сөйлесек деп өзім бірінші айтқан болатынмын. Өзің алғашқы қадам басып, барлығын өзара шешек деген ниеттендің, дұрыс қой? Иә, негізі басында айтып жүрген болатынмын, мен әңгімеден қашырдым дедім ғой, сөйлескім келген жоқ деп. Сосын мен айттым, кездесейік, сөйлесейік дедім. Не жайында деді, екеуміз сөйлесіп болдық деді, мен айтарым бар дедім. Сөйтіп екеуміз кездесіп, сөйлестік. Сол кезде енді мен білмеймін, мен аузымнан жақсы көрем деген сөз шығу қиын, білмеймін, айта алмаймын. Сол кезде екеуміз әңгімелесіп отырған кезде мен особо ештеңе айта алмадым, былайша айтқанда Кемеңгердің бетіне қарап. Өзім былайша болды ғой, манипуляция жасау жолдар арқылы өзім кінәлі қылып тастады да, и ана жерде өзім кінәлі болып қалдым. Не істерім білмеймін, мен кәдімгідей как будто мына жақта менің ақпаратым шығып, мен мына жақта сөйтіп жүргендей болып қалдым да. Содан кейін Кемеңгердің біз сенің сөзіңді мақсатын аса түсінбей тұрмыз да. Себебі сіздер түстеп айтып отқан жоқсыздар да, барлығын тиіп қашып осылай болды, кездестік деп. Бірақ сен кездескенде Кемеңгердің тарапынан сенен кешірім сұраған талап еттің, дұрыс па? Талап еткен жоқ, Венера ханым. Мен кешірім сұрадым. Эфирден шыққан кезде бір рет кешірім сұрадым. Ол кезде бізде әңгіме болды, жақсы болып кетті үйіне. Үйіне барып инстаграмнан менің отписка жасап, бүкіл фотоны өшіріп бастады. И мен сол кезде тағы жазып, тағы кешірім сұрадым. Мүмкін ойланармыздар ма, иә, барлығын. И келесі күні эфирға келді, мен ол кезде тағы да барып сөйлестім. Ол менімен сөйлескен жоқ. Жоқ, бізде таныс тоқтайды, мен саған кеше бәрін айттым деді. Ол кезде тағы сөйлескен жоқ, ол кезде тағы кешірім сұрадым. Келесі күні үш рет кешірім сұрадым. Келесі күні тағы да мен кешірім сұрадым, тағы да дұрыс. Ой, иә, ойланып қарап кешірім сұрады ғой. Көрдіңіз бе, міне Венера ханым өзі осылай мінезін көрсетті. Ол кезде қасымда Ерсұлтан болған, мен машинада отқан кезде айттым, дұрыстап, мүмкін дұрыстап сөйлесерміз дедім. Жоқ, болмайды. Жоқ, сөйтіп айтқан жоқсың. Сен айттың, онда қарым қатынас тоқтайды ғой деген сияқты айттың. Сол арқылы енді мен сөзімді айтып тастаймын. Мен сенің сөзіңді бөлген жоқпын. Сосын сен өзіңдікін айтасың. Мен өзім бірінші бардым саған сөйлесуге. Оман сөйлесуге не болды деп едім, сен баяғыда қызбен жүріпсің ғой дейді. Сосын мен баяғыда? Иә. Сен неге оны айтқан жоқсың дейді. Мен айтам, ол әңгіменің не қатысы бар? Мен айттым, жарайды, сен үш рет тоқтатқың келді ме? Жарайды, жүр редакцияға кірейік, тоқтатайық деп айттым. Ол маған айтты, мен уже редакцияға кірдім, мен уже тоқтатамын деп айтып қойдым деді.
өзім барда кірді, өзім тоқтатты дедім. Мен хорошо дедім. Үйіне кетті. И сосын тағы жаздым. Неге өтірік алдың, редакцияға сен тоқтатам деп айтпапсың ғой деп. Сосын бір ұзақ әңгіме болды да, соңда тағы тоқтататын болып шештік. И мен уже Минерхан қалай айтайын, мен ойладым уже мүмкін шынымен де мінезіміз келіспей шығар. Мен бірақ айттым, мен жақсы көремін, бірақ мінезіміз келіспесе жарайды дедім. Хорошо солай болсын деп едім. Сосын сөйлесейік деп шақырды. Мен не үшін дедім. Бізге сөйлесу керек деді. Мен айттым, сен айтатының бәрін уже 3 күн бұрын маған айт. 3 күн подряд айтып тастадың ғой дедім. Жоқ, бізге сөйлесу керек деді. Мен жарайды дедім. Сосын кездестік. Келді, просто так үндемей отырды осылай. Мен не айтасың деп едім, сен өзің баста дейді. Айт сосын әңгімені. Кемеңгер тарапынан андай сөздер де болды. Сен мына мінезіңмен типа тұрмысқа ешқашан шықпайсың сен деп. Маған бітіп леп белгісімен сөйтіп жазып жіберді да. Мен жүрегіме ол тиіп кетті. Если ойласаң, если сенен басқа ешкімге тұрмысқа шықпайды деп, то дұрыс емес ойлайсың деп айтайын саған. Сөйтіп екеуміз арамызда әңгіме болды. Мен ол жерде жылап қалдым. Кемеңгердің өз шарты болды деген сияқты. Кемеңгер мына жақта жынданды. Кевалтта маған жынданды. Сен неге Мұсамен сөйлесіп ырбындасасың дейді маған. Иә, вот осыны қараңыз, мен Ерхан дәл осыны айтайын. Маған айтады да, құлағына, Венерхан қараңызшы, мен құлағына сыбырлағанды езімен қабылдайды екен. Ал мен оның клубта біреумен танысқанын мен просто спокойно қабылдап керекпін ба сонда? Сол кезде айтты. Қалай ойлайсыз, Венерхан? Жоқ, ортада отырған кезде айтты. Таныстық болды ма сол кезде? Таныстым деп айтты ғой. Дальше өрбіді ма, әңгіме болды ма? Ал сен біздің арамызда дальше әңгіме өрбіді ма, қайдан білесің? Вот именно, мен білмеймін. Мен де білмеймін ғой. Мына жақта бір емес, үш қыз. Көрдіңіз ба, Венерхан? Үш қыз. Ол солай да, өзінікін айтады да маған, бірақ өзінікін білмейді. Сол сияқты мен айттым, мен бір байқтың сторисін көрген кезде, мен біледі, что мен жалпы қызғаншақ екенімді біледі өзі. Өзі жақсы біледі. И білмеймін, оны не үшін әдейі жасайды? Арамызды суыту үшін ба? Мен ойлаймын да кейде. Сол кезде мен бір болайықтың сторисында бір емес, үш сторисында подряд Мұсамен ойнап, жырбақтасып жүрген көрдім, қырбыңдасып. Мен айттым, маған ондай нәрсе ұнамайды дедім. Саған әр баламен, менің көзімше бір студияда әр баламен қырбыңдасып, еркелеп жүрген ондай маған ұнамайды дедім. Себебі мен сенің ер азаматың болғаннан кейін мен по-любому қызғанамын дедім да. Жоқ, мен қырбыңдасам, мен өзім білемін деді. Мұса күні кеше ғана келді, иә, шамамен қанша 3-4 күн болды. Осы 3-4 күн ішінде стористерден байқап жүрсің. Иә, иә. Мен өзіме де мойындап айттым, иә, мен сені жыныңа тию үшін. Жыныңа тию үшін деп, солай ақталды да, мен жатқан. Жоқ, мен айтып тастайын. Жоқ, менің көзімше неге істейсің дейді да, мен сонда сыртта істеп, сосын аяқта ақпарат болып шығу керек па? Ол не? Мен түсінбедім, не айтқың келіп тұр? Жаңа қарашы, сен сол кезде Мұса мен алдындағы әңгімелеріңіз шықты ғой ортаға, иә, Мұсаға сезімің бар ма деп білесің. Мұсаның есімі аталса, Кемеңгердің кәдімгі шаштөбесі тік тұрады, иә? Жоқ. Әдейі Кемеңгердің ашуына тию үшін істедің. Ал сен Мұсаның арақатынасын ойламадың ба? Ол бәрімен сөйтіп жүреді ғой. Енді Мұса қазіргі таңда жоқ, білмеймін. Жоқ, Венера ханым қараңызшы, ол маған бүйдеп айтады. Жоқ, маған Мұсамен Жандәулетпен сөйтіп жақын араласып құрбандасқан ұнайды деді. Мен үйтіп айтқан жоқпын. Жандәулет, сен дәл солай айт маған. Өтірік айтпа. Маған солармен жақын араласқан ұнайды дедім. Жоқ, онда Жандәулетпен неге сөйлесесің деді. Мен айттым, Жандәулет ағамен мен тек қана мен оны ағым ретінде сыйлаймын, және де мен онымен тек қана дін ретін, дін жайында мен одан сұраймын деп айттым ба? Мен саған айттым. Маған өтірік айтпа қазір. Кемеңгер, өтірік айтпа. Өйтіп Жандәулетке еркелегенің ұнамайды деп айттым ба? Мен еркелемейін дедім. Мен бәрімен сөйтіп сөйлесем дедім. Сен бәрімен, мысалы, сенің, мен мысалы Асланмен, Қасыммен, мен жүрген көрмеймін, Венера ханым. Хорошо. Мен саған айттым, сен именно Мұсамен Жандәулетпен сен сөйтіп қырбандасып ойнап жүргенің маған ұнамайды дедім. Венера ханым, маған тек ұнамайтын затты айттым, болды. Себебі ол менің қызым болғаннан кейін мен оны қызғанамын. Жоқ, мен сондай нәрсені айттым. Мен жанында отырған адам, былайша айтқанда мен таңдауым дейінші, осылай өтірік айтып, халықтың көзінше, қатысушылардың көзінше мен түсіруге тырысқан кезде, мен басқалардың не күтетінін білмеймін, себебі мен өзімді кәдімгідей бұрмалап жатырмын. Менің сөзім өтірік болса, өтірік деп айт. Өтірік. Қалай болды? Мен айттым, тек қана айттым, Жандәулетке неге еркелейсің деді, мен еркелеген жоқпын, мен бәрімен сөйтіп сөйлесемін дедім. Не үшін тогда Жандәулетпен сөйлесесің, вообще не жайында сөйлесесіңдер деді. Мен айттым, онымен өйтіп сөйлеспейміз, біз тек қана дін жайында ғана былай мен совет сұраймын дедім. Себебі Жандәулет ағаның өзі подтвердить етеді ол жайында, тек қана дін жайында, там дұғалар жайында, солардың барлығын сұраймын мен деген. Жанель, неге сен ақталып отырсың? Кемеңгер вообще түсініп отырған жоқпын. Бұл жерде біз қатысушы болғаннан кейін бәріміз бір бірімізбен әзілдесеміз. Жанельге ешкімнің, мына жерде ұлдардың бір арты ғойын байқағаны емеспін. Жанель және де бәріне солай сөйлейді, бәрімен еркелеп, өзі ерке қыз ғой. Білмеймін, сен қазір мына жерде іліктен білік шығарып, сенің ақпаратың шығып, измена жасағаннан кейін оны да солай алып көрсетіп келеді. Мария, ол ешқандай іліктен білік емес. Мен не сеземін, маған не нәрсе ұнамайды,
мен сол нәрсені айтамын. Сен ұнамайтын нәрселерің білмей, мен ол нәрсені айтуға құқығым бар. Қандай мен ешқандай күдік емеспін, просто маған ұнамайды ондай нәрсе. Мен қызым болғаннан кейін, қызым болып, басқа бар еркекпен тұрғандасып жүрген ұнамайды. Е, жаңада біз, мен сөйлеп отырмын, Мария, сен ортада болған кезде сен сөйлейсің. Дәл сол сөзді сен өзің айтасың. Сол сөзді мен сен өзің айтып отырмын, мен сені тыңдамаймын. Венера ханым, қараңызшы. Қараңызшы, Венера ханым, біз жаңа ғана ұрысып, Мария, сен ешкім тыңдап отырған жоқ. Кемеңгер, Венера ханым, сыйластық өтті. Енді Венера ханым, бір нәрсе айтайын, сосын мен оны тыңдаймын. Бір нәрсе айтам, мен тыңдаймын, сен күте тұр. Күте тұр енді, күте тұр, мен сені тыңдаймын қазір. Қара, Мария, сен ортада отқан кезде айтасың, қара. Енді күтеш, мен сен айтайын, сосын мен сені тыңдаймын. Сен ортада отқан кезде айтасың. Алдында сен біреудің аузын жаптың. Мен ортада отырмын ба, мен сөйлеймін. Сен аузыңды жап, сен тыңдап отыр деп сен айттың. И, қазір мен сөйлеген кезде сен менің үстіме сөйлеп жатсың, дұрыс па? Кемеңгер, тақырып ол кезде олай болған жоқ. Мариям айтты, неге мен ортаға шыққан кезде сіздер тақырыпты басқа бағытқа қарай бұрып әңгімелесесіздер? Мен отырмын ғой ортада деп, бірақ Мариямның пікірі қазір тікелей сіздерге қатысты болып тұр ғой. Жоқ, Венера ханым, мен үстіне шатастырасыңдар. Білмеймін, пікірді нақты тыңдамайсыңдар, сосын не айтып отқандарыңды білмейсіңдер. Менің бұл жерде айтып отқан дүнием, Кемеңгер, сенің дұрыс еместік дүниеңді айтып отырмын. Жанель осыған дейін күліп ойнап бәрін еркелеп жүрді ма? И бұған дейін де өстіп жүреді. Сен ол нәрсе маған ұнамайды екен десең, сен онда басқа қыстандамадың ба? Неге оны таңдандың онда? Жаман қылып көрсететін болсаң? Мен ешқандай да жаман қылып көрсетіп отқан жоқпын. Мен тек маған не нәрсе ұнамады, мен сол нәрсені өзіне айттым. Кемеңгер, сен өтініш ретінде білдірген бе едің? Венера ханым, бізде әңгіме барысында, қараңыздар, әңгіме барысында мен айттым, маған сенің Мұсамен, Жанұретпен қырбандасып жүргенің ұнамайды дедім. Ол хорошо деді. Мен айттым, если дұрыс отношение қаласаң, бірімізге қырсықпай дұрыстап сөйлесейік дедім. Если дұрыс қаласаң, мен саған олармен қырбандасуға рұқсат бермеймін дедім. Сен соған келісетін болсаң келіс, келіспейтін болсаң онда біз тоқтата салайық дедім. Хабарласуға дедім. Сол айттым ба? Иә, айтты. Мен оған келістім. Ол жарайды. Бірақ жаңа дәл сол үшін біз ұрысып қалдық та, Венера ханым, дәл бүгін сол, дәл жаңа осы ол өзің айтшы, қазір тағы да өтірік айтады деп шығасың. Иә, мен шетке отырып қалғаннан кейін мен андай болды да, мен шетке отырсам өзім жалғыз сезінемін, былайша айтқанда. Сосын мен айттым, мен аяқты, мен жалғызырақ қалдым ғой, онда мен солымды может ары қарай бұрышқа апарып алып анаяқты отырамын деген сияқты прикол ұстап айттым. Одан кейін қарасам орындықтың арасы кәдімгідей ашық тұр. Одан кейін сәл жақындайын деп жандәулетке қарай бірақ орындығымды жылжыттым мен деген. Ол алды да Галинаға жылжытып алды. Содан кейін басталды әңгіменің барлығы. И реклама барысында маған келмеді, орнынан тұрады да, мен тұрып көрсетсем бола ма? Болады. Бүйтеді маған, дейді маған. Маған прям сөйтті да, мен андай бір түрлі болып қалдым. Қалай түсінуім керек андай өзімді, иттім ба, мен биткенге мен келе салатын. Мына жақта сыйластық қайда деп мен айттым, үйтіп шақырмай ақ қой, мен бармаймын дедім. Келді сөйлескім келсе жаныма попроси, нормально сөйлесейік жүр деген сияқты. Менің айтарым бар деген сияқты, мен сені тыңдаймын дедім. Осы күнге дейін негізі бір біріңізді осылай ымдап шақырып жүрген бе едіңіз? Венера ханым, қараңызшы, мына жерде барлығы біледі, мен орнымнан тұрамын да кеттік деп барлығымен сөйтіп сөйлесем, кетіп шығып қайтады. Сен маған бұл жерде Нұрболат барлығы, ал сен маған отырып алып бері кел, кел кел бері кел, келмейсің ғой да, келмейсің ғой, бері кел бері кел үй деп айтпайсың ба? Ана жерде отырғанда ба? Жоқ, жалпы ортада отқан кезде ондай әңгіме болмай ма? Кемеңгер, көрдің ба, Венера ханым, просто ол мен оған кеше де айттым да, сен мен жасаған нәрсенің барлығын сен негативно қарайсың, жаман жағынан қарайды да всегда. И менен бір білмеймін, всегда бір менің минусымды іздейді де тұрады. Біз кеше үлкен әңгіме болды, Венера ханым, всегда менің минусымды іздейді тұрады да, мен оған айттым да, мен жасаған нәрсені сен неге жақсы жақтан қарап көрмейсің? Сен всегда негативно қарағаннан кейін бізде ұрыс басталып кете береді деп мен оған айттым. Сұрақ қояйыншы осы жерде, ал сенің ақпаратың болды иә алдында, дау пікірталастан кейін қыздың алғашқы қадам өзі басып сөйлесейікші, бір ортақ мәмілеге келейікші дегені, ол саған қыздың сезімі бар екенін көрсеткіші емес пе? Венера ханым, қыздың сезімі бар екенін көрсеткіші шығар, бірақ жаңа біздің ортамызда болған әңгіме, мен айттым, саған либо отношение керек па, или олармен қырбандасып жүру керек па деген кезде, мен олармен қырбандаса беремін деп айтты Венера ханым, өз аузынан шыққан сөз. Мен ашу үстінде сөйтіп айтып жүрмін. Қараңызшы, Венера ханым айтып алады да, бірдеңе болса ашу үстінде, ашу үстінде, олай болмайды ғой Венера ханым. Айтқаннан кейін дұрыс айту керек, мен оны қалай қабылдау керекпін сонда? Қырбандасып жүремін, жарайды, онда қырбандасып жүре беремін, мен сенің жанында жүре беремін деп айту керек. Нақты неге сенің қарсылығың осы екі ер азамат? Білмеймін, Венера ханым, маған білмеймін, өзіне конкурент көреді ма, мен ешкімді конкурент көрмеймін, Венера ханым, олайды ма, оларға кетіп қалады деп ойлайды ма? Менің жанымда таңдауым сен болып отырғаннан кейін неге сен өйтіп сомнение менен ұстайсың? Сен таңдау мен болсам, сен не үшін басқа еркектерге еркелеп жүрсің? Кемеңгер,
Жоқ, мен қараңыз, сенген адамның түрі мынау да. Мен сенем, мен айтам сізге, маған сенші деген сияқты әңгімелер айтам. Мен бірде бірет мына жақта мен үйтіп, онда ақпарат мен шыққан емес, бөгде жігіттермен сөйлесті анау мынау деген сияқты. Бірақ сен маған именно подозрение сен ұстайсың да, өзіңнің ақпараттарың тұрады. Не ойламайсың ба? Тоста адам өзі қандай басқалардың да сұрап айтып. Енді қара. Сен айтып отырсың қазір, иә? Мұсамен маған типа сөйлесіп запрет қояды. Мен өзім конкурент көрінді. Сен онда неге маған Галинамен араласпа деп айттың? Сол кезде просто Кемеңгер екеуміз таныстықта жүрген кезде әңгіме болған арамызда. Негізі мен бүгінгі сіздердің ортаға шығуларыңызды осындай картина болып еді менде. Кемеңгер барынша Жанелдің көңілін аулауға тырысып, өтініш, арақатынас тоқтатпашы, кешірім сұрау ниеті болып, жалпы махаббат хикаясына ұласады, ұласпайды ма деген сондай бір жақсы ниетім болып еді. Ал қазіргі таңда Кемеңгердің мүлдем ынтасы жоқ секілді осы арақатынасқа. Жалпы жұптық өмірлер жалғаса ма? Барлығын жарнамадан кейін білеміз, алыстамаңыз. Ортада Кемеңгер мен Жанель. Кемеңгердің тарапынан өтініш білдіріпті. Жандәулет және Мұса деген ер азаматтармен мүлдем ешқандай арақатынаста болмауын, тіпті сөйлесіп амандаспау, мүлдем бір ауаны демалмау ма, не дейміз енді? Неге нақты осы жігіттер десек, Жанельдің тарапынан да бір түсініксіз тартылыс күшін байқаймын дейді Жанель. Жанельден сұрасақ, Жанель әдейі істеп жүрмін, себеп білем шамына тиетін деп. Иә, мен оны өзіне де мойындаған болатын, сол кезде ақ мойындадым. Иә, мен Мұсамен әдейі жанында жүріп сөйлестім. Именно сол кезде жанында отырып қалдым, мен специально сөйлестім, мен көріп тұрдым Кемеңгер маған қарап отырған. Жанель бұл... Ол арамызда ондай әңгіме болғаннан кейін, Мұса туралы әңгіме осы ортаға шыққан кезде де болды ғой. Сол кезде де мен білдім, что именно содан қызғанатын. Сол себепті. Сенің Кемеңгерге деген кек қайтару мақсатың ба? Жоқ, Венера ханым, қараңызшы, тым жақсы атына, нені қараңызшы, дұрыс сөйлесірік. И ол қызғандырудың не, вообще, қандай маңызы бар, вообще? Не үшін? Арақатынасты суыту, ұрысу үшін ба, не үшін? Сенде басында бола ма, былай қызғандырайын деп отқан кезде, былай жалпы мен білмеймін, Венера ханым, мен қызғандыру үшін деген нәрсеге сенбеймін. Жалпы ол сен өзің айтма, маған солармен араласқан ұнайды дедің. Сондай аузыңнан сондай сөз шықты ма? Маған солармен енді онда қызғандыру үшін деген әңгіме айтпай қой. Хорошо? Жоқ, Венера ханым, осы уақытқа дейін мен білмеймін, Жанельдің былай, жалпы Жанельге былай көп ауыр сөйлеп көрген жоқпын негізі осы уақытқа дейін. Жалпы барлығын ішінде жұтып келдім да, Венера ханым. Бірақ ол жұтқан нәрсе мен өзімді жәйменде өлтіріп бара жатыр да. Андай, мен оның жаман жақтарымды айтқан жоқпын ортаға шыққанда. Всегда мені төмендетуге тырысады да, Венера ханым. Бірақ мен ол нәрсе үшін ренжімеймін. Төмендетуге тырысады всегда. Ол ортада отқанда болсын, ол осы жерде отқанда болсын, всегда ол баршылық бүкіл адамдардың көзінше болсын, всегда мені төмендетуге тырысады да. Венера ханым, ол нәрсе маған ұнамайды. Ол нәрсені мен саған да айттым, Венера ханым, мен намысым білмеймін қатты. Егер де мені төмендетіп тұрса, ол адам маған керек емес болып қалады, Венера ханым, шын айтамын. Мен оны өзіне де айттым. Егер де сен өйтіп мені төмендететін болсаң, просто так, если қызғандыратын болсаң, просто мен қызғанбаймын, просто жек көрінішті болып көрініп кетесің деп, Венера ханым, мен оны өзіне де айттым. Потому что ондай нәрсе маған ұнамайды. Оны өзі біледі, бірақ ол нәрсені жасайды. Ол не үшін, Венера ханым, сонда бір арақатынасты бір бірімізден алыстау үшін ба, или ұрыс шығару үшін ба? Ұрыс шықса, сосын тағы ренжиді. Ты же любишь качели. Одан сөйлеспейді Венера ханым. Ұрыс шыққаннан кейін, алло емес, нормально сөйле. Ұрыс шықса, ол сөйлеспейді сосын. Ол кінәлі болса, тағы мен кешірім сұраймын, ол сөйлеспеймін дейді. Если мен оны сөйлеспесем, сосын тағы да сөйлесуге тырысқан жоқ, сен мен жақсы көрмейтін сияқтысың, сен суып кеткен сияқтысың деген тағы да әңгіме басталады. Сонда Венера ханыммен не істеу керек сонда? Иә, сіздердің осы өзекті мәселелердің бірі болып тұр ғой, иә, талқыланып жатқан өмірлеріңізде. Онда біз шешімін табуға тырысайық, иә. Мысалы, алғашқы сұрақ, Жанель, егер де сен өзің Кемеңгермен арақатынасты сақтап қалу ниетің болса, онда неге Кемеңгерді ашуландырып жүрсің? Просто айттым ғой, мен сол моментте мен жынданып тұрдым. Мен жындандым. Ол сенің ашуың Кемеңгерге байланысты ма? Иә, да, осы ақпарат шыққан кезде әрине любой қыз ашуланады ол нәрсеге. Және де мына жақта Кемеңгер айтып отыр ғой, маған ұнамайды, бүйтпейді, сөйтпейді. Мені үйтіп бүйтіп түзеуге тырыспашы, пожалуйста. Демек, барды бар деп айтайық, иә? Сенің Кемеңгерге байланысты ақпарат шыққаннан кейін әдейі шамына тию мақсатында бірнеше ер азаматпен барынша сырт көзге бір... Жоқ, Венера ханым. Онша емес іс әрекеттер деп айтпаймыз, не істейміз? Осы уақытқа дейін де болған нәрсе, Венера ханым, осы уақытқа дейін де, ол менің ақпаратым шыққанға дейін де сөйтіп жүрген.
Енді қара, сен арақ енді неге сол кезде айтпадың? Енді қара, мен оған айттым Венера ханым. Ол маған айтады, мен өзім білемін не істесем де, сен ешкім емес, маған запрет қоясың деп. Кемеңгер, сен эфирде айтқан жоқсың ғой мүлдем. Жоқ, мен айттым ғой Венера ханым, мен ондай нәрсені вообще эфирде Жанель төмендетіп ондай айтқым келген жоқ. Жанельдің вообще минусын айтқым келген жоқ. Мен ол нәрсені бәрін іште жұтып жүре бердім. Бірақ Венера ханым, сенің жүрген қызың сен айтқан тыңдамай, саған наоборот кесімше жасайтын болса, ол іште өлтіріп тастайды Венера ханым. Ол нәрсе білмеймін. Кеше Батырда самғатты айтып отыр ғой, ол нәрсе іштей өлтіріп жібереді. Енді ара қатынасты сақтап қалу үшін жасадым. Енді тыңда, ара қатынасты сақтап қалу үшін жасадым. Ара қатынасты сақтап қалғым келеді дейді. Бірақ дәл жаңа ұрысқан кезде мен ана жерде тұрып сұраған кезде Венера ханым, саған отношение маңызды ма, әлде әр еркекпен қырбалас жүрген маңызды ма деген кезде мен қырбаласты тоқтатпаймын деді. Венера ханым, сонда мен қалай түсіну керекпін сонда? Потому что мына жақта кемеңгердің тарапынан бітті тұрып алды да, бергел дейді да маған андай тонмен, ше қатты тонмен, мен тоның түсіріп сөйле дедім. Сөйтіп едім, бер кел дедім мен саған дейді да, кемеймін мен дедім, керек болса өзің кел дедім. Прям сөйтіп айттым, одан кейін кемесең кеме деді, одан кейін бері қарай жақында деп қоймайды да, мен сені естіп тұрмын, сөйлей бер, мен керек емеспін дедім. Отырдым, кемейсің ба деді, сосын барып сол жаңағы сұрақты қойды, сөйтіп қырмындасып дальше жүресің ба деген сияқты. Мен де есалаң адам емеспін, мен бір айтып алып екінші сөзден секіріп кететін. Именно сол кезде мен айттым, иә, мен дальше сөйтіп жүремін дедім. Қалай алмаймын деп айтқан болатын кемеңгердің өзіне. Онда не үшін біз сол кезде сөйлескен кезде? Жоқ, айта салайын да, неге біз сол кезде сөйлескен кезде сен ол шартты қабылдадың? Мен саған басында айттым, сен осы шартпен до конца жүре аласың ба деген кезде, иә дедім. Егер де шын жақсы көрсең, саған отношение керек болса, осы шартты ұста дедім. Ол өзі де маған шарт қойған, Венера ханым, хорошо дедім. Мен барлығын жасаймын дедім. Ол маған айтты, клубқа бармайсың, Галинамен араласпаймын. Мен хорошо дедім, окей, араласпаймын. Бірақ ол өзі осылай жасайды да, кішкентай нәрсе болса, андай бір маған бір қарсы жасадым, әдейі жасадым деген әңгімені айта береді. Клубқа бармау ниеті Жанельдің өте орынды және біз үшін түсінікті. Ал Галинамен сіздердің қандай да бір байланыстарыңыз, байланысыңыз бар ма? Таныста жүрген кезде кемеңгердің өзі келіп айтқан болатын, бүйтіп қазір типа мен туралы ақпарат шығып қалатын шығар деген сияқты ше. Неге не болды деп өзінен сұраған кезде, кеше вот клубта Галинаны көріп қалдым, жанына барып типа жаныма келді өзі деді, бәле деді, сөйтіп сөйлестік екеуміз деген сияқты әңгімелер айтты. Сол себепті мен айттым, если сондайың бар болса, мен айтып жүремін. Күте тұр, Венера ханым, ол Мадиярдың үміткері болды ғой. Сол кезде таныстық тоқтағаннан кейін мен достарым, Ақтөбеден достарым, мен айттым ғой, шықты Ақтөбеден достарым. Бітпейді екен достарың, ағаларың. Жоқ, ол Венера ханым давно, ол үш ай бұрын ба, сондай үш ай бұрын. Мен қатушы болып басында келген кезде үш ай бұрын ғой. Сол кезде айттым, мен жайлы ақпарат шығатын шығар, мен жайлы суреттер келген шығар дедім. Ол неге деді, мен Мадиярдың үміткері Галинаны көріп қалдым дедім, сонымен амандастым дедім, болды. Болды, Венера ханым. Үш ай бұрынғы сенің Галинамен амандасқаның ол күні кеше ғана қалай шығуы мүмкін? Жоқ, мен алдында сол кездер айтқан ғой. Аяғында айтқанда ол қазір айтып тұр. Соны есіңде сақтап қалдың да? Иә. Және бір байланыс болуы мүмкін дегенде шектеу қойып тастадың. Галина осы алаңға қатысушы болып келген сәтте бастап, дұрыс па? Сол сәттен бастап емес, именно ол маған айтты, вот Жандәулетпен Мұсамен араласпайсың деген сияқты. Онда сен де Галинамен араласпа деген сияқты. Просто қалай айтсам болады, қарама қарсы. Ол сыйдан мынандай ғой, Венера ханым, мен айтамын да, если мен бірдеңе айтсам, сен неге санасасың деп ше. Мен бір дұрыс емес зат айтып отырсам, түсінікті да, мен просто мен всегда бірдеңе айтамын, ол санасып в ответ обязательно бірдеңе айту керек. Ол нәрсені жасамау керек. Сен де сөйтіп тоже специально этот орындықты бүйтіп бүйтіп жылжытып алдың ғой, тоже специально. Мен өзім білемін ғой. Көрдіңіз ба, Венера ханым, ол баяғы қазір білмеймін. Енді мен ол нәрсеге келісім, мен басында айттым, егер де осы шартқа шыдай алатын болсаң, хорошо дедім. Бірақ ол иә деді, келісті. Өзі дым айтар білмей тұрды. Мен окей дедім. Енді ол шартты өзі бұзғаннан кейін білмеймін, Венера ханым, ол әдейі істедім. Жынына тию үшін жасадым. Ондай әңгіме керек емес. Сен всегда қараш, сен мысалы кеше айтып қара. Өте жеркенішті болып көрінді. Сен менің көзіме жеркенішті болып көрінген жоқпын деп ойламайсың ба? Мен білмеймін, Венера ханым, мен ана жерде барып Жандәулеттің қолын ұстап отырсам бір жөн екен, всего лишь орындықты жылжытқаныма маған сөйтіп ала көз деп отырып маған бүйткені сол ұнамады, содан басталып барды. Мен Галинамен қол ұстасып жүрмін ба? Мен Галинамен қол ұстасып жүрмін ба? Қызғанатындай. Мен Мұсамен қол ұстасып жүрмін ба? Иә, сен қырғақта ойнап, сен бір уақыттың сторисін естідің. Мен ол кезде айттым, иә, мен саған айттым, менің қызымның біреу қолын қайырып ойнаған маған ұнамайды дедім, Венера ханым. Мен Мұсаның өзіне де айттым, олай ойнамай қойшы деп. Ол маған айтты, мен Жандәулетке де айттым, ол маған айтты, Жанелдің өзі келе береді деді. Сондай сөз айттың, Мұса, сен де Жандәулет, сен де айттың, қазір мен сөзімді өтірікке шығарудың қажеті жоқ, өзі бізге келе береді деді. Ол нәрсе маған ұнамайды, Венера ханым. Мен айтып өтейін де, әй, біз туралы әңгіме болып отыр. Негізі Венера ханым бұл жайында, иә, кемеңгер екеумізден әңгіме болған жеке. Сол кезде мен кемеңгерге айтқан болатынмын, кемеңгер
менің тарапымнан Жанельге қарсы ешқандай қадам жоқ. Ал Жанель маған өзінің сұрақтарымен келеді. Дін жайында, ол жайында міне Ботаның өз отыр. Бота да келеді, Ақкенже де сұрайды, арасында Анна да сұрап тұрады деген секілді. Ал бұл жерде дін жайында просто Жанельдің интересі сәл көбірек. Енді Жанель саған айтайын. Тоқта, мен Кемеңгерге, мен сол кезде Кемеңгерге айттым. Кемеңгер, менің тарапымнан шынымен Жанельге ешқандай бірінші қадам болмаған. Ал егер запрет қоятын болсаң, вот шон Жанельге айтқан дұрыс болады. Ал Жанель маған сұрақпен келген кезде, оның сұрағына жауап беру менің парызым деп айтқан болатын. Yeah, мен артық сұрақ қоймаймын ғой. Мынандай нәрсе бар ғой. Кемеңгер суық қой негізі, ал мен Жанельді бір қысқа теңегім келіп тұр. Махаббат символы. Сен мен танымайсың ғой айтқан қалай. Символы аққу бар ғой. Енді олар суықта тұра алмайды ғой, жылы жаққа ұшып кетеді. Бұл жерде де Кемеңгер өзіміз көріп келсе өзің де айтты ғой, суықпын деп. Сол үшін де жылы жаққа ұшып жатқан шығар деймін, ана Мұса жаққа, например, жақындап былай. Жо-жоқ, бұл жерде Кемеңгер жайлы олай айтып керек емес, мен Назым айтайын. Енді сен қара, Назгүл сен тыңда енді. Сен қазір айтып отырсың ғой. Сен кеше өзің айтқан болатын. Нұрбат, кеше. Және біз көріп жүрген нәрсені айтып жатырмын. Бірде тұрған іште. Назгүл, сен қазір маған пікір айтып, сен Жанель түсіріп тұрсың дұрыс па қазір? Сіздер бір нәрсені түсінесіздер ме? Қатысушылар қараңыздаршы, бір адам сөйлеп жатқан кезде, екінші адам сол диалогқа кірер алдында өтініш сөйлегенін аяқтасыншы адам. Себебі сіздер түсінбейсіздер бір-біріңізді. Мен тыңдадым. Сіздер түгілі мені түсінбей жатсыздар қазіргі таңда. Назгүл, неге сондай шешімге келдің? Бұл жай ғана астарлы әзіл болды ма? Неге? Жоқ, ешқандай да әзіл емес. Өйткені біз көріп жүрміз ғой, екеуінің суық бір-біріне да, Кемеңгердің суық екенін де көріп жүрміз. Кеше өзі де айтты бұл кісі, енді аққой ермейді ғой, суықта олар шыдай алмайды, жылы жаққа кетеді деген сияқты. Сол сияқты енді Жанель де может өзіне жылу беретін жаққа қарай кеткісі келген шығар. Мысалы, Мұса бар, кімнің жанында жүр, сол жақтан. Мүмкін, мен сені просто қолыңды алып кеттім, әңгіме айтпай тұрмын, суық көрсетіп, жылылық көрсетпегеннен мен суық деп ойлайтын шығарсың. Бірақ мен жақсы танитын адамдардың барлығы біледі. Мен түрім суық болғанымен, мен бірақ адамдармен басқаша араласам, мен жақын араласқан адамдар мені жақсы біледі. Олай мен сыртынан көріп, мен түріме қарап томпышпай қой, хорошо. Сен қазір маған пікір айтып, сен қазір Жанель түсіріп тұрсың. Ал еще екеуің араларың суық дейсің. Сен біздің арамызда не болып жатқанын білмейсің, ол бір. Сен жақында келіп алғаннан кейін ондай пікірлеріңді қалтаңа салып қой, хорошо. Мен айтып өтейінші, Назгүл саған айта салайыншы. Мұсан, біріншіден Мұсаның Мұса жылы екенін қайдан білесің? Екіншіден Манаржанның спальная жылы болғаннан кейін сояққа ұшып кеттің бе сен? Кемеңгерге жауап бере салайыншы, енді мына жерде сен білмейсің деп жатырсың ғой. Сенің жылуың маған керек емес, сен жылуың маған емес, Жанельге керек. Бір, екіншіден жаңағыдай сен білмейсің анау мынау деп айтпай ақ қой, маған сені біліп маған қажет те емес. Егер де мен Жанельге жылулық бермейтін болсам, осы комментарийлерге байланысты Мұса бүгін үнсіз отыр, білмеймін. Неге әрдайым кез Мұса микрофонға айтшы? Потому что Чимкентский ұзақ ыстық қой. Чан. Потому что мен ішкіме зияным тимейді, жып жылы болып отырмын өзім. Келді. Жалпы таныстық жалғаса ма, тоқтай ма? Екеуі бір-бірін мүлдем естіп отырған жоқ. Кемеңгерді толғандырып жүрген бір ғана сұрақ шығар, иә? Соңғы кездері неге Жанель Мұсаның жанынан шықпай қойды? Мұса, саған сұрақ. Неге? Қыздың жауабын естейтін болсақ, әдей жүрмін, себебі Кемеңгердің шамына тегін келеді дейді. Жоқ, негізі Венера хан, Мұса екіміз сөйлескенбізші. Мұса маған сол кезде өзі еркекше хорошо, давай деп солай сөз берген негізі. Бірақ білмеймін, кеше көрген кезде мен ол нәрсені өзімде дұрыс түсінбей қалдым. Негізі Мұса екінші сөйлемейтін жігіт еді, ол Мұсаға не болған деген сияқты сұрап мендей болып. Сұрап тұрмыз ғой, Кемеңгер. Немене дейді? Екінші сөйлемейді дейді. Екі рет сөйлемейтін еді ғой, себебі сыртта айтқан едім ғой. Сен қазір білмеймін, мен арқылы хайп істеп отырсыңдар ма, мен орталағаны тығып барған, мен сен көрісің ғой прекрасно, мен вообще Жанельдің қасына жақындап жүрген жоқ екендігімді. Қараңызшы, Венера ханым, Мұса жақындамаймын дейді, сен не үшін жақындай бересің сонда? Осындай нәрсе маған ұнамайды да, мен жақындамаймын, Венера ханым маған айтады да, Кемеңгер, мен жақындамаймын, мен өзім жүрмін дейді да. Как будто Жанель өзін ананың қасына, Мұсаның қасына бара беретін сияқты да, қайта өзі маған ол нәрсе ұнамайды. Ойлап тұр ғой соны, әдейі жүрмін қасында. Ол оның алдында да болған нәрсе. Мен бірдеңе айта кетейінші, мына жерде бар ғой жалпы. Негізі екеулерінің отношенияларының менің ойымша жалпы шикі. Жаңағыдай айтып жатсыңдар, мысалы кім қыздан талап етіп жатсың ба, өзің сол нәрсеге сай бол. Сен қызға отырма деп жатсың, сен де отырдың ғой десе, мен өзім білемін деп жатсың. Соған саған бәр нәрсе болады, ал кімге Жанельге болмайды. Мысалы біз оны сен сөйлесіп шешіп қоямыз. Сен бұл негізі кім Жанельдің болмысы да әркіммен қалжыңдасып ашық. Ал сен былай бұқтыстап жатсың сен оны. Оның үшін мына жердегімен араласып, еркелеп, қуанып жүргісі келсе.
Не дейтін микрофон? Жоқ, маған не ұнамайды, мұса, мен сол нәрсені айтам болды. Ей, мен өзім білемін, мен қалай айтам, не айтам, бұл жерде маған бір үйретуді қажет жоқ. Сендер атнашыларыңа біз мұрнымыз тығылатқан жоқпыз. Просто өздерің атнашыларың сендер шеш алмағаннан кейін кінәні басқа жақтан іздегенді қойыңдар. Ол кінә емес, ол шарт болды. Таба алмайсың ба, онда кінә өзіңнен. Ол кінә емес, ол шарт болды. Ол шарт орындалған жоқ болды. Сол нәрсе маған ұнаған жоқ. Мен ғой, бұл жерде бірінші болып негізі кемеңгер саған емес, Жанелге айтып отыр ғой, ренішін негізі мен шартымды орындамадым деген сияқты. Кемеңгердің де сөзінде жан бар да, өйткені мүмкін Жанел просто барлығымен ойнап күлген сияқты, ойнап күлген шығар Мұсамен. Бірақ Мұса стористе бүйтіп айтты. Өзі қырындаватыр, өзі қырындаватыр деген сөзді екі рет па, екі стористе ме айтты. Сол сөз кемеңгер жігіт болғаннан кейін намысына тиеді ғой. Менің қызымды бір жігіт қырындаватыр деп айтып жүрсе стористе депші, кішкене ушықтыратын түрінде бар негізі Мұсаның осы ситуацияның. Мұса, жауабың бар ма? А Мұса, Мұсайға жауап берерің бар ма? Кім біреу сөйледі ма аяқтан, бірдеңе сөйтіп дауыс шықты мен естімедім ше. Күмісай, негізі сіздер кеше күннен бері сөйлестіңіздер ме? Жоқ, мен кешірім сұрадым негізі. Өткендегі алдыңғы мына жерде мен жынданып отқан кезде қолым тиіп кетті ғой. Содан бері ол маған өштесіп алғанда, одан кейін мен қайта-қайта кешірім сұрадым. Сонда да әр пікіріме де бір андай қатайып алған. Мен айттым, мен не істеймін сен? Өлгенше кешірім сұрап өтуім керек па? Болды ғой, кешірім сұрадым. Эмоцияда болдым десем де, өзі маған қадала береді солай. Себебі мен жұңғыдан келдім ғой. Сол, білмеймін, Америкадан келсең не істейтінің мына жерде түсінбейміз. Мынаны үш рет айтып тастадың, кім қызып өтіп кетті, басқа бір әңгіме айтса тұзы бар бір. Венера ханым, қараңызшы, сізге тұрып естіп отырсайшы. Сосын екеуің сөйлесе аласыңдар. Венера ханым, қараңызшы, сіздің ойыңызша менің қызғанышым сонда орынсыз ба, Венера ханым? Иә, орынсыз. Кемеңгер, мен саған айтсаңшы, мына жерде сен Венера ханымсың ба, күте тұршы. Мен сұрақ қойдым ба, неғып үстінен жағаласып отырсың? Мен де ойымды. Мен осы уақытқа дейін жай сөйлеген кезде сендер түсінбейсіңдер. Сендерге эмоция керек. Мен сендерге қат сөйлеген кезде ондай нәрсеге ренжисіңдер. Жай сөйлегенге түсінбейсіңдер. Сонда мен сендерге қалай сөйлеу керекпін? Бану, сен кеше мен қасында отырдың, мен саған сол кезде айттым. Бану, қойшы деген кезде сен түсінген жоқсың. Енді мен дауысымды көтеретін болсам, сен ренжисің. Қарашы, мен Венера ханымға сұрақ қойдым, сен жағаласып отырсың. Жаңа ғана айтты. Отырып пікір айта алатын шығармыз бәріміз. Немене бәрін аузын жауға тырысасың сен? Қайда түстің? Әңгіме ауыз жапқанда емес, әңгіме тыңдай білгенде, әңгіме тыңдай білгенде. Вот көрдің ба? Сен менің сөзімді тыңдаған жоқсың. Мен сенің сөзіңді тыңдамаймын. Сен жаңа менің сөзімді бөлдің, мен сенің сөзіңді бөлемін. Мен до конца солай қырсыған болды. Мен қырсықпын, иә. Мен қатын емес, мен қырсықпын болды. Мен сенің сөзіңді білемін, мен сені тыңдамаймын. Жоқ, мен мінезімді осы жерде көрсетемін. Жоқ, ақкенде мен сені тыңдамаймын. Жоқ, мен сені тыңдамаймын. Жоқ, мен сені тыңдамаймын. Жаным. Бір секунд. Венера ханым, каждый раз. Түсініп тұрмын. Себебі бұл жағдай бірнеше рет қайталанып отыр. Бану, сен сөйлемеш, Ақкенже сен айтпаш, Мариям, сен де өз ақылыңды не істемеш деп. Кемеңгер, жоқ, не болды бүгін? Венера ханым, енді қараңызшы, мен сөйлеп отырсам, үстінен сөйлейді. Ол нәрсе осы уақыт. Жоқ, кемеңгер, сіздер өз жағдайларыңызды бір түсіндірдіңіздер. Тура сол жағдайды екінші рет баяндап бердіңіздер. Осыны үшінші рет естідік. Барынша мүмкіндік беріп тұрмыз. Бірақ сарапшы ретінде, сырт көз ретінде қатысушылар өз ойын айта алатын шығар. Жоқ, неге сен қатысушыларға ашуланып тұрсың? Жоқ, Венера ханым, просто мен сөйлеп отқан кезде үстінен сөйлейді. Если олар мен сөйлеп болғаннан кейін сөйлесе, мен оларды тыңдаймын. Просто мен сөйлеп отырсам, үстінен жағаласады да, маған ондай нәрсе ұнамайды. Мен өздеріне де айттым. Осы уақытта орында отқан кезде де айттым. Венера ханым, егер сен айтып болсаң қазір, кемеңгер, мен қазір айтып болдым. Банудың сұрағын тыңдайық. Айта ғой, Бану. Жарылған жүрегің жарылып кетсе де біз қабаттасып сөйлейміз. Потому что бәрімізде ой пікір бар. Мына жерде қайсымызға олай қабаттасып сөйлемейді, бәріміз солай. Сол үшін мына жерге саған сұрағын қоямын қазір. Өзінше болмай тыңдағын бірінші. Мына жерде сен қатысушы қыздармен жағаласып андай еркелеп сөйлеспейтінің менің ойымша сыртта клубта басқа қыздармен сөйлесесің, білетін білгенің бәрін істеп келесің, одан кейін мына жерде ақпарат болып шығады. Ал және көз алдыңда жайған бір қатысушы қызбен, бір қатысушы жігітпен адам ретінде сөйлескенің саған ұнамай қалады екен. Өзің заттарың бірінші өзің білмейсің да, қызға келген кезде сен үйттің, сен бүйттің деп қай заманда Мұсамен әңгімесі талқыланып ол біткен әңгіме, оны шешіп аласыңдар, оны немене қайтадан көтеріп отырсың сен? Кемеңгер, жауап берсең. Маған ұнамаған нәрсені айттым, болды. Венера ханым, айтайыншы, жоқ, кемеңгер, осылай қырсығып отырамыз ба? Сен қазір кімге қырсығып отырсың? Венера ханым, мен сенен кемеңгер, тыңдашы мені. Мен сенен талап етем. Өзге қатысушыларға сыйластық танытуға. Жоқ, Венера ханым, кем дегенде саған ынталанып, сыйластық көрсетіп, сенің арақатынасыңа жанашыр болып отқан жандарға жауап беруге. Жоқ, Венера ханым, қараңыз, жаңа сіз айттыңыз, сен бір әңгімені екі рет, үш рет қайталап отырсың деп айттыңыз, иә? Ол соны синонимін айтып тұр да, мен ол
мана қойған сұрақты, ол маған синоним, просто басқаша қылып айтып отыр да, бірақ оның түпкі мағынасы бір. Сен басқаша жауап беріп көр. Енді мен айттым, Бануды да сыйластық көрсетейік те, не болды кемеңгер? Мен шамат дейді, Бану кешір. Менің ойым қатысушы қыздармен сөйлеспейтін сыртта қыздармен сөйлесірсің ба? Қатысушы қыздармен кіммен сөйлеспеймін, мен барлығымен араласам ғой. Жоқ, мысалы, сен барлығымен араласасың, иә? Тура сол Шанельді барлығымен араласады. Ал ол саған ұнамайды екен. Кетпеймін. Артық кетпесе, өйткені жерде ақпарат болып кетпесін үшін ба? А, ортада іште болған зат ол қалай ақпарат болып шығады? Мына жерде бір-бірімен сөйлеспей қой, мына жерде мені айтады, ал мен барып білгенін істеп келген сыртта ешкім білмейді деген сияқты ма? Жоқ, Гүлбану, білмеймін сен қазір. Вообще, мен сенің ойыңның түпкі мағынасын түсініп тұрмын. Жанер, кемеңгерші, егер де қатысушылардың сұрағы жақпаса, онда кемеңгер былай жасайық. Сіздердің талқылау, мүлдем талқылай алмай деп отырсыздар ғой. Қырсығып отырсыздар бір-бірлеріңіз. Мен қырсығып отырған жоқпын просто. Жанер, қарашы, сен әрбір жасаған іс-әрекетіңді міндет ретінде көріп отқан жоқсың, бірақ жауабың бар. Әдей жасадым. Қырсығып жасадым, білдім, шамына тиетін деп. Бірақ осы мәселені осы жолмен шешесің бе? Сен ер азаматтан, әуелі ер азамат. Соны бағалайтын болсақ, ескеретін болсақ, кем дегенде. Қандай реакция күттің? Жарайды аралас, жарайды сөйлес, ары қарай мен шамыма ти деген реакцияны күтіме не күттің? Жоқ әлде үйің алдына келіп сиренадамен әндету керек еді ме? Неге сіздер өз қалауларыңызды ашық айтпайсыздар? Қырсықтық арқылы болсын, тырысып қалу арқылы жеткізесіздер. Бірақ ер азамат болсын, қыз баласы түсінбейді. Осы нәрсеге айтайыншы, Венера ханым. Жоқ, адам, өздеріңіз айтасыздар, иә, кейбір жандар бар, қырсықса, демек жақындамау керек. Ал кейбір адам бар, қырсықса, жанына барып сұрау керек. Әй, не болды? Тыныштық па? Барлығы жақсы ма деп. Өзара бір ортақ мәмілеге келуге тырыссаңыздаршы. Жанель, саған қазір не ұнамай тұр? Осыдан бастайықшы. Сол қырсықтықты көрсетпейсің, егер де кемеңгердің бойынан мынау-мынау жөнделсе, жоқ әлде жойылса, айтып көрші кемеңгерге қазір. Иә, мен оның олай без причин жаңағы үйтіп қызғана берген қаламаймын, мені үйтіп қысып ограничивать еткен қаламаймын. Мен былайша айтқанда тірі кукла болып қалдым да, мен ананы істемеймін, мынаны істемеймін деген сияқты. Түсіндік, естідік. Демек, саған ешқандай шарт және сенің бостандығыңа, өзіңнің таңдау құқығыңа кері әсерін тигізетін шарт қоймау. Шектеу қоймау. Түсіндік. Екінші кемеңгер енді тыңдап отыр қой. Мен сөзіңізді бөлген жоқ, мен тек қолымды көтердім. Екіншісі қандай? Мен адамға сенгенге, маған сенгенін қалаймын. Мен және де уәде бере аламын өзім үшін. То, что ондай ешқандай ақпараттар шығып, мен ол адаммен былай жекеше сөйлесіп, ондай менің тарапымнан болмайтынына мен уәде бере аламын. Және де сол уәден кемеңгердің өзіне де айтқан кезде, сен клубқа барма деген кезде, сана сат деп отыр ғой, онда требуешь соответствовать деді да, маған сен де бармайсың деген сияқты айтты. Хорошо деп мен үндемей қала салдым ол жерде. Бұл жақта мен жақсы көрмейді деген сияқты әңгімелер де болды кемеңгердің тарапынан, бірақ мен сол жерде жылап тұрып айтқан болатын, мен сені жақсы көремін, мен және де олай қарым қатынасын тоқтаған қаламайын деп барлығын түсіндіріп айтқан болатынмын. Және де мені маған грубо сөйлеп жаңағы грубо обращаться еткені ұнамайды. Былайша айтқанда шектеу қоймау, сенімсіздік көрсетпеу, және дүрекі сөйлегенін қаламайсың. Сыртта да жаңа сөйлесіп тұрған кезде өзі айтты, все хорошо деді да кетіп қалды да, кетейін деп барады да артқа тұрып алды да, енді мен тұрайын деп кетейін деп бара тұрмын ғой. Сол кезде тұр сөйлесеміз деді, мен сен өзің кетіп барады, мен айтарым жоқ, басқа сөйлеспей ақ қояйық деген сияқты кетейін деген кезде, жоқ сен тұрасың деп былай мені итеріп жатыр да. Мен сені тек осылай алдыңнан ұстадым, тоқта дедім, болды. Сен оны ындай үлкен әңгіме қылып алдындағыдай итерді, ондай керек емес, просто осылай келе жатты, мен тоқта сөйлесеміз дедім, ол жоқ жоқ бірдеңе бар, мен хорошо дедім, сосын кетіп қалдым. Тағы да бар ма нәрсе, Жанель, өтініш білдіретін? Маған сенгенін қалаймын тек қана. Мен қарым қатынаста мен кейін кезде айтқан болатынмын, сенім керек деп. Сенім болмаса нормальный қарым қатынас болмайды. Мен адекватный жаңағы дұрыс қарым қатынас, здоровый отношение хочу я. Демек, егер де осы үш шартты орындайтын болса, сенің тарапынан ешқандай қырсығу, жалпы өзге ер азаматпен сөйлесу болсын, басқа нәрселер, барынша шамына тимеуге тырысасың, қырсықтығыңды көрсетпейсің. Естідік енді сен. Енді кемеңгер сені естиді. Венера ханым, енді мен айтайын. Запрет қояды, мені бүйтіп қысып тастады дейді, иә? Сен Жанельдің өтінішін қайтесің, айтып. Жоқ, мен сол өтінішіне жауап берейін бірінші, Венера ханым, сосын өзімдікін айтам. Ол мені қысып тастады деп айтты. Мен оған тек солай қырмындаса берме дедім, клубқа барма дедім, болды. Сол нәрсе сені қысып тастады, иә? Жарайды, хорошо. Маған ұнамайтын нәрсе, Венера ханым, мен сіз маған ұнамайтын нәрсе деп отырсыз. Көңіл күйіңіз түсіп кетті да, просто көріп отырмын. Айтам. Маған ұнамайтын нәрсе, Венера ханым, әркіммен қырмындасу ұнамайды. Ол тек қана маған емес, ол барлығына ұнамайды деп ойлаймын. И мынандай қызғандыру және сол қырмандасуға жатқызайын. Иә, причинасы ренжу. Аха, себепсіз. Себепсіз ренжу. Аха. И
бір мәселе болса, сөйлеспей кетіп қалмау емес, сол жерде шешу. Мен білмеймін, қазір жалып айтып отқан сияқты болады. Жоқ, өзім бір түрлі болдым. Керісінше, бұл кәдімгідей ара-қатынас пе? Мен просто бұл нәрселердің барлығын всегда кездескенде өзіне айтамын да, менен саған не ұнамайды, соны маған айт, мен сол нәрсені жасамайын деймін. Сол нәрсе болды ғой екеуміз арамызда. Бірлет емес, ол бірнеше рет болды. Ол маған айтады, қойшы сөйлескім келмей тұрған жоқ дейді. Мен сонда ескеріп сезу керек пе, соны түсінбеймін да, Венера ханым. Просто біздің қараңыздаршы, енді бір-біріңізді естідіңіздер, не ұнайтын, жоқ әлде не ұнамайтын. Венера ханым, мен енді өзара ортақ мәмілеге келуге тырысыңыз. Мен запрет қоямын, Венера ханым, мен запрет қоямын. Жанел, жауабым? Қабылдамаймын. Вот көрдіңіз бе, Венера ханым? Мен не үшін запрет қоямын? Себебі Венера ханым, маған сенген қалаймын. Сенім бар жерде запрет болмайды. Жанел, сенім бар жерде запрет болмайды. Мен саған сенбеймін. Өзің жаңа да айтып өттің ғой, адам өзі қандай сондай деп ойлайды барлығын. Ал сен де маған сенбейсің, Жанел. Себебі мынандай ақпараттар шығып жатса қайтсің? Жоқ, оның алдында да сен маған сенген жоқсың. Қазір бұл жерде мен саған сенемін деп өтірік айтпай қой, хорошо? Сен екеуміз сөйлескен кезде мен саған сенбеймін деп сен маған бірнеше рет айттың. Бота тоқтай тұр. Мен просто мен білмеймін. Мен қалайтын нәрселер Венера ханым болмай жатыр да, и оным кейбір кезде міндет болып кетеді да, и всегда мен төмендеп қала беремін да. Мен кішкентай кезімнен андай төмендету екінші орын дегенге қатты жыным келеді. Венера ханым айтып ондай нәрсеге қатты жыным келеді да. Венера ханым, төмендету мен всегда айтамын, ұрсасың ба сөйлейсің ба, өзіме сөйлей келіп жеке шығарып алды. Бірақ көпшіліктің көзінше мен өйтіп төмендетпе деп айтамын да. Венера ханым, ол маған қатты ұнамайды, менің шама қатты тиеді. Бірақ ол нәрсе күнде қайталанады, Венера ханым, күнде. Ол не үшін мен түсінбеймін. Не енді ол қазір жұрттың еркектерін қарашы, там бірінен кейін бірінен деп айтатын шығар. Бірақ жұрттың қыздары өйтіп өз еркектерін түсіріп жатқанын мен өзім көрген жоқпын, Венера ханым. Енді өзің болашақ отағасы ретінде. Мен Венера ханым, шынымен айтайын, егер де осылай жалғасатын болса, егер де осылай жалғасатын болса, мен болашақ көрмеймін, Венера ханым. Мәселе болашақ көресің бе деген сұрақ қойылған жоқ қой, Кемеңгер. Осы мәселені қалай шешуге болады? Осы болашақ отбасында өзің ер азаматсың. Барлық тізгін болашақта бәлкім сенің қолыңда бола ма, ортақ шешімге келесіздер ме, білмеймін, айта алмаймын. Бірақ ер азамат ретінде бір шешім шығаршы, Кемеңгер. Венера ханым, отношение маңызды болса, онда ортақ бір мәмілеге келген дұрыс деп ойлаймын. Келу үшін қандай іс-әрекет жасау керек екі тарапта? Сол мәмілеге келу үшін шарт қойылу керек, и сол шарт орындалу керек. Егер де шарт бұзылса, ол да мен шамыма тиеді, Венера ханым. Енді болашақ қазіргі сәттегі болсын, дана қыз ретінде деп айтайықшы, әлі де тұрмысқа шыққан жоқсың ғой, ақылды қыз ретінде айта қойшы, Жанел. Мына мәселені қалай шешуге болады? Жалпы айтып отырмын ғой, мәселенің барлығы сенімсіздіктен пайда болып жатыр бұл жақта. Ол маған сенбегендіктен, мен оған сенбегендіктен деген сияқты. Егер сенім болатын болса, бұндай әңгімелер де болмайтын еді да. Менің ойымша тек қана сенгенін қалай, мен де сенуге тырысамын. Бір бірімізді сенімімізден шығып кеткенбіз, білмеймін мен оның сенімінен қалай шығып жүрмін. Басты мәселе, Жанел, сіздерде неде? Сіздер мүлдем тыңдағыларыңыз келмейді. Yeah, не ортаны тыңдағыларыңыз келмейді, не өзара да түсініспеушілікті көрсетесіздер, сенімсіздік те бар араларыңызда. Және де, иә, мінезге келетін болсақ, мысалы, иә, жаңа айтып отыр ғой, проблема шығатын болса, мен сол жерде шешкім келеді деген сияқты. Мен ондай емеспін, мен ашу үстінде шешім қабылдап, оны өйтіп шешкім келмейді. Адам ашуланып тұрған кезде өйтіп сөйлесіп тұра алмаймын. Мен өз басым сондай адаммын. Мен просто лучше кетіп қалып, өзім ойланып, біраз уақыттан кейін сөйлескенді қалаймын. Енді қараңызшы, Венера ханым, ол ренжиді. Мен оның артына бармасам, ол оған тағы да ренжиді. Мен саған керек емеспін деген сияқты. Ол жерде шешпесең, ол жерде сөйлеспейді. Кеше Батыр мен Аннаның ситуациясы сияқты ғой, дәл просто мен қазір Аннаның орнында отырмын да, ол Батырдың орнында отыр. Мен мәселе болды ма, мен сол жерде оны жәймендеп, адам құсап, мен айтамын всегда, сөйлесейік, дұрыстап сөйлесіп шешіп тастайық деп ше. Бірақ ол, қойшы мен сенімен сөйлескім келіп тұрған жоқ, қойшы көргім келіп тұрған жоқ, бірдеңе дейді да, болданып кетіп қалады. И мен оның артынан тағы барамын, тоқта сөйлесейік десем, ол оны жұлқылап санайды. Мен оның қолынан ұстайын тоқта десем, ол былай жасайды да, оны жұлқылап санайды. Ал егер де оның артынан бармасам, ол тағы ренжиді. Венера ханым, сонда мен вообще түсінбеймін. Мен енді осы уақытқа дейін жұтып келдім. Енді ондай қатты Жанел туралы еш нәрсе айтқан жоқпын ғой. Мен жұтып келдім, бірақ всегда төменде қалатын мен да, Венера ханым. Мен жасаған жақсылықтарым, жасаған заттарым мен міндеттемеймін, бірақ ол нәрсе вообще көрініп жатқан жоқ, Венера ханым. Тек қана менің жаман жағым көрініп отыр ортада. Маған, иә, Венера ханым, көңіліме тиетін нәрсе, бұл жақта Кемеңгерге мен ұсыныс жасаған жоқпын. Екеуміз екі рет таныстықта болдық. Менің мінезім осындай екен біліп тұрып, маған жұптыққа ұсыныс жасады, оны өзіне де айтқан болатынмын. Сені ешкім қинаған жоқ, мен сені таңдаумын. Если саған ұнамайтын болса, не себепті мен таңдадым деген сұрақ қойғым келеді. Енді қара, мен сені жақсы көремін, оны сен де білесің, оны барлығы біледі. Мен сені жақсы көремін. Саған ондай қыздар ұнамайды ғой. Мен сені жақсы көремін. Бірақ мінез деген бөлек,
ол жалпы адамның көңіліне тимеу, айтқан жаңағыдай айтқан тыңдау деген нәрсе ол бөлек. Мен саған өтініш жасасам, ол нәрсені менің көңіліме қарап, мені сыйлап, ол нәрсені жасауға болады. Ал сен олай жасамайсың. Сен айтасың, мен өзім білем, мен маған осы уақытқа ешкім запрет қоймаған, дальше қоймайды да мен осылай өмір сүремін. Ондай нәрсе болмайды. Біз екеуміз жүріп жатқаннан кейін мен саған ұнамайтын дұрыс емес жақтарын айтсам, сен сол нәрсені өзің ойланып жасау керексің. Ал сен ол нәрсені жасамайсың, сен маған наоборот керісінше назло жасайсың да. Мен сол нәрсені түсінбеймін, Венера ханым. Мен сол нәрсені всегда айтам. Екеуміз сөйлесейік. Сен маған ішіңдегін айт. Мен саған айтайын, қандай ренішің бар, саған не ұнамайды. Мен сондай нәрсені жасамайын дедім. Алдында сен маған ұнамайтын нәрселерді айттың, мен ол нәрсені жасаған жоқпын, дұрыс қой? Кемеңгер, Жанель, сол мүмкіндікті қазір біз сіздерге берейікші. Сырласу кафесіне бар. Венера ханым, бір нәрсе айтайыншы. Егер қатысушылардың пікірін қазір мүлдем Кемеңгер сен естімей отырсың. Мүлдем мені ренжітіп отқанда кішкене болсын сол шығар. Себебі басқа адам отырса сіздер пікір айтасыздар да, ал сіздер ортаға шыққанда өзге адам неге айтады деп ашуланасыздар. Бірақ бұлар бір үйінде отырып уайымдап отырмайды ғой, иә? Мысалы қалай болады екен Кемеңгер деп алдында да айттым ғой сіздерге. Сіздер маусым аяқталғаннан кейін әрқайсыларыңыз өз жолдарымен кетесіздер. Дәл қазіргі сәтте белсенділіктерін танытқысы келеді, айтқысы келеді. Ішінде жақсы пікірлер де болған шығар, білмейсің ғой Кемеңгер. Сен барлық пікірлерге жоқ жоқ деп айтсын, бірақ Венера ханым тыңдап айтуға болады, ол нәрсені үстінен сөйлемей. Мен сол нәрсені тек айттым, Кемеңгер, болды. Сондай шарт қойғаннан кейін қатысушылар да жеке тұлға болғаннан кейін білмеймін қырсығып қалады да, ашуланып кетеді де. Керісінше, басқа ол нәрсемен шама тимейді Венера ханым, маған бәрібір десе жасаулар қалай ойлайды деп ойлайсыз. Мен жіберейікші. Енді Венера ханым, бір нәрсе айтып кетейінші. Сөйтейікші. Жоқ, мен егер де біз сөйлеп қоясыз ба? Мен айтам, қарашы, саған керісінше қуанып отыр қатысушылар. Міне. Жоқ, Венера ханым, бір нәрсе айтайыншы. Егер де қазір сөйлесеміз ғой, келесі ортаға шыққанда мүмкін таныс тоқтайтын болса, Венера ханым, мен жобадан шықсам деп сізге өтініш білдіргім келіп тұр. Кемеңгер, бүгін таң қалдырудан шаршамадың ау бүгін. Демек, егер де қазір мәселе шешілмесе оңынан, таныстық тоқтайтын болса, сен жобадан шығамын. Неге? Себебі Венера ханым, мен оны әлі де жақсы көремін, и жақсы көргеннен кейін мен бір ортада басқаны қалдап отыра алмаймын. Жоқ, демек сен алдын ала Жанельге сондай не беріп қойып отырсың ғой, егер де жоқ, Венера ханым, ол қазір мен оған тоқтатпа ойбай деп отқан жоқпын, ол өзі біледі, не ұнайды не ұнамайды өзі айтсын. Қазір ортақ шешімге келгеннен кейін бұл тікелей манипуляция сияқты. Егер де сен тоқтатсаң, мен жобадан кетемін. Мені қазір уәдемді алып алу керек. Венера ханым, ол нәрсені мен айттым. Венера ханым, болды, мен сол нәрсені жасағым келеді. Сол өтінішімді қабыл алсаңыз, Венера ханым, жақсы болатын еді. Сенің өтінішіңе байланысты редакциямен ақылдасып бір шешім шығарармыз. Келістік қой, иә Кемеңгер? Бірақ неге дәл қазір соны айтып отырсың, мен үшін ол түсініксіз жағдай. Себебі ультиматум секілді естіледі ме, бір шарт ретінде естіле ме, білмеймін. Және ол бізге емес, ол Жанельге. Және үйлену басты мақсат, ол саған керек нәрсе, білмеймін. Өзің үшін өзің шешім қабылдадың. Сіздерді қазір ду қол шапалақпен барлығымыз бірге Сырласу кафесіне шығарып салсақ. Біздің арадан сол сөзің кетпей жүр, жаныма ойдан санаған, жанымсың қалаған, бағыма балаған, қалайша көзіңмен мен көз жазып қалалам.